Енді Алматы қаласы әкімдігі қолдауымен кәсіпкерлер палатасы өзі жеке ашып отыр. Бұл енді жаңағы өзіміз айтып отырған тек қана Медеу ауданы бойынша ашылды. Енді құдай қаласа жарты жылдың ішінде басқа да аудандарда ашамыз деген жоспар алдымызда бар. Енді бұл жерде тағы бір жаңды сұрақ тұрады. Енді егер құпия болмаса айтсаңыз, егер мәселен бұны палата ашып отса, егер оған қаражатты, ғимаратты жалдау ақысы деген бар мәселе, ол мәселелер қалай шешіледі? Ол жерде негізінен қызмет тегін көрсетіледі ғой. Иә, соның басында мамандар жалақысы деген сияқты. Иә, жалпы енді қазіргі таңда бір терезе дейміз, иә, бір терезе ретінде бүкіл бір жерге келіп, бүкіл сұрақтарға және бүкіл мәселелерге жауап алуға болады. Бірақ та жаңағы бұл ақша үкімет тарапынан бөлініп тұрған жоқ. Бұл ақша өзіміздің осы Алматы қаласының кәсіпкерлері, біздің Алматы қаласының кәсіпкерлер палатасына мүшелік взнос енгіздіріп отыр. Сол ақшадан бүкіл сол қызметкерлер жаңағы жалға алынып отқан ғимарат төленеді. Үкімет тарапынан немесе бір жеке квазимемлекеттік мекемелерден ақша беріліп тұрған жоқ бұл салаға. Жаңағы жарна деп атап өттіңіз, мәселен, мысалға көптеген кәсіпкерлік палатасына байланысты көптеген сыни мақалалар да шығып жатыр. Әр жерде жақсы-жақсы бағалы кеңселерді жалдайды дейді. Соның бәрі осы кәсіпкерлерден жиналған жарна арқылы ма, әлде тағы да басқа да табыс жолдары бар ма? Менің ойымша бұл енді нақты мәлімет емес. Неге десеңіз, қазіргі таңда біздің өзіміздің Алматы кәсіпкерлердің палатасы осы Алматы қаласының Гоголь көшесінің 111-ші үйінде орналасқан, иә. Біз өзіміз осы офисті жалдаған кезде жаңағы жалға түсетін ақша қаладағы ең арзан осы бір шаршы метрге жалданатын ақша ең арзан болды. Сондықтан да біз оны жақсы бір қаланың ортасында немесе бір жақсы көрнекті бір офис деген жоқпыз. Өзімізде штатта бар бүкіл адамдар осы бір жерде ғана орналастық. Осы жаңағы айтып отырған жуырда ғана осы орталықты аштық. Менің ойымша кәсіпкерлерге бұл қажет. Неге десеңіз, осы жылдың басынан бастап қана осы кәсіпкерлер палатасына бір мың жарымнан астам хат түсті, иә. Осы хаттар бойынша көптеген мәселелер шешіліп жатыр. Мен сіздерге қазір мындай бір мәселені айтайын. Ақпан айының ортасында жалпы қазіргі таңда осы Алматы қаласының энергетика саласында жұмыс істейтін монополистермен біз осындай бір келісімге келдік. Бұрында осы біздің кәсіпкерлер электр тоғын пайдалану үшін бір ай алдын ала аванс төлеп отырды. Қазіргі таңда осы ұлттық кәсіпкерлер палатасының қатысуымен осы мәселе шешілді де, айдың аяғында қаншама электр тоғын қолдандың, соны ғана төлейсің. Сондықтан да жаңағы алдын ала аванс қазіргі таңда төленбей отыр, иә. Бұның экономиясы жалпы айтатын болсақ, кәсіпкерлерге айына 12 Алматы қаласы бойынша жалпы алатын болсақ 12 миллиард теңгені тұрып отыр. Сондықтан да менің ойымша бұл өте қомақты сома. Осындай мәселелер бұл жеке кәсіпкерлер палатасынан жеткен жетістігі емес. Бұл жаңағы өзіміздің антимонопольный комитет бар, қала әкімдігі бар. Солармен бірлесіп осындай мәселелерді қазір қанда шешіп отырмыз. Егіз бұл жарнаны міндеттейді ма, төлеуге кез келген кәсіпкер бар төлеу керек па? Ол жарнан көлемі де аз ақша емес көрінеді. Жоқ, бұны төлеп немесе төлемеуге жалпы менің ойымша айтуға болмайды. Жалпы енді мәселен, мақсат ертең кәсіпкер болайын деп жатыр, өз кәсібін ашқаннан кейін сіздерден көмек алу үшін сіздерге міндетті түрде жарнан төлеу керек пе, әлде онсыз да көмектесе бересіздер ме? Қалай? Жоқ, ертең жалпы мақсат кәсіпорында ашатын болса, қазіргі таңда 2017 жылға дейін кіші бизнес өкілдері қазіргі таңда осы жаңағы мүшелік арнаны бізге төлемейді. Бұл тегін. Сондықтан да қазіргі таңда тек қана орта және үлкен бизнес біздің мүшеміз ретінде болып саналады. Рахмет. Мақсат, тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Жалпы маған осы шағын және орта бизнесті қолдау барысында мына Қытайдың ұстанып отырған саясаты өте қатты ұнайды. Бірінші жерде тікелей қаржыландыру, яғни кәсіпкерлердің алдында тік
тікелі қаржандырдан мысалы кедергілер бар. Жаңа біздер банктер арқылы қаржандырады да, а Қытайда яғни жекеменшік банктер жоқ. Бірінші жағдай. Екінші жағдай түгелдей жаңағы мынау ауыл шаруашылығымен айналысатын немесе өндіріспен айналысатын бүкіл жобалардың барлығы 0,2%-мен қаржандырады. Яғни қайтарымсыз болып бөлінеді. Егер де сіз мысалы Қазақстан жерінен немесе Өзбекстан жерінен кәсіпорын ашатын болсаңыз, Қытайдың компаниясы, ол түгелдей көрілетін қаражат, соған бөлінетін қаражат, яғни қайтарымсыз болып табылады. Иә, қазір екінші деңгейлі банктерге байланысты көптеген мәселелер шығып жатыр. Бизнесті қаржыландыруға құлықсыз деген сияқты. Сіздің айтпағыңыз мемлекеттік неге банктер? Мемлекет, мысалы, мен ойлаймын, осы өте жақсы болады, егер кәсіпкерлердің бір өздерінің ортақ бір қаржылық институты ашылса. Оған сіздің көзқарасыңыз? Жалпы, иә, енді менің жеке бас көзқарасым, қазіргі таңда өзіміздің Алматы қаламызда 30-дан астам екінші деңгейлі банктер бар. Ұлттық банк те осы Алматы қаласында. Бірақ та жаңа мақсатын айтып отқаны, үкімет тарапынан біз банк ашу қажетпіз деп. Бірақ та мен жаңа осы эфир алдында мақсатқа айтып қойған, жалпы қазіргі таңда осы даму бағдарламасы бойынша 6% мөлшерінде жеңілдетілген несиелер кәсіпкерлерге бөлініп отыр. Сондықтан да бұны алуға қазіргі таңда сіздің мүмкіншілігіңіз бар. Бұл бағдарлама бұл қаражат барлық кәсіпкер, барлық ісін ашам деген азаматтарға жеткіліксіз ғой. Мәселен, ол жерде мемлекет алдын ала өзінің белгілі бір алдын ала өзінің қаражаты болу керек, белгілі бір кәсіпкер бір кәсібін ашу үшін. Мәселен, ақшасы жоқ, бірақ жобасы бар мықты. Сондай кәсіпкерлерге барады, екінші деңгейлі банктерге барып жүгінеді ғой айналып келгенде. Ол жерде барлығы бірдей даму арқылы ала алмайды ғой. Енді шынымен де ондай проблемалар бар. Осы бір ай бұрын біз осы Алматы қаласының кәсіпкерлер палатасы мен даму қоры жетекшілері бірігіп банктермен кездесу өткіздік. Бұл кездесудің басты мақсаты неде болды? Жалпы осы енді мен кәсіпкер ретінде бір банкқа барғанда маған бір тізім береді, бір тізімді беріп осындай құжаттарды жинақта дейді. Екінші банкқа барсам басқа құжаттарды береді. Сондықтан да біз бұлармен қандай шешімге келдік? Осы келген кәсіпкерлерге біз өзіміз бір форматта бір тізім құрастырайық деп. Бұл тізім бойынша осы жаңағы бір Алматы қаласының бір банкінен бұл кредитті алмайтын болса, екінші банкқа барғанда ол басқа құжаттарды жинамағанда, неге десеңіз, көптеген кәсіпкерлер бір банктен алмайды, екінші банкке жүгінеді. Сондықтан да осы мәселелерді шешу үшін қазіргі таңда біз осы банктермен кездесіп осы мәселелерді қарастырып жатырмыз. Енді жалпы менің ойым, жаңағы қаржылық сектор, бұл жалпы бүгінгі енді тақырыпқа сай мәселе емес қой деймін. Бұл мәселе бойынша көптеген экономистер өздерінің ой пікірлерін айтып отыр. Менің ойымша осы қазіргі таңда ең сенімді, ең жақсы істеп отқан бұл осы екінші деңгейлі банктер. Неге десеңіз, үкімет тарапынан көптеген ақша бөлініп отыр. Бұл ақша шынымен кәсіпкерге жеткенше 2-3 инстанция арқылы барады. Бірақ та 2-3 инстанция арқылы барған кезде осы банктердің қазіргі таңда кәсіпкерлерге қойылатын жаңағы қалай десек бұны талаптары бүкіл критерийлерге сай ғой деймін. Менің жеке ойым. Енді бізге берілген уақыт осымен аяқталып қалыпты. Индустрияландыру бағдарламасына бөлінген қаражат әрине есепсіз емес. Сол себепті екінші 5 жылдықта ел экономикасы үшін аса жоғары нәтиже беретін жобаларға басымдық берілмекші. Бұл жай ғана аттан салу емес, бағдарламаның ең басты міндеті халықтың әл-ауқатын арттыру. Эфирде болған Болжам Айдары жүргізушісі мен Әли Алмаотова, ал студия қонақта болған Алматы қалалық кәсіпкерлер палатасының экономикалық сараптама бөлімінің басшысы Нариман Әбішайықов және экономист Мақсат Серәлі. Келесі кездескенше, құрметті көрермен, теңгеміз тұрақты, еліміз қуатты болсын.